Әлсіз адам кек алады, мықты адам кешіреді, бақытты адам ұмытып кетеді. Адамның түбіне жететін ұрлық, адамдық қасиетінен айыратын өтірік, адамды ақылынан адастыратын көре алмаушылық, адамды ағайыннан айыратын өсек, сау адамды ауру қылатын тіл мен көз. Біреудің қуанышына қуана алмаған адам қиынында қуанады. Шын бақ ата-ананың махаббаты мен балалардың таза жүрегінде. Мен жайлы сөз айтпас бұрын, сен мен жүрген жолмен жүріп көр. Жығылып қайтып тұрып көр. Түсінгің келсе сен мені, мен болып өмір сүріп көр. Біреу бай, біреу кедей бұл өмірде. Өмір ғой мың құбылған күнде-күнде. Қызығып өзгелерге қарай берме, шүкірде дәл осылай жүргеніңе. Сенде бар әке, біреуде жоқ. Сенде бар ана, біреуде жоқ. Сенде бар бала, біреуде жоқ. Сенде бар саулық, біреуде жоқ. Білмесең үндеме, білсең күндеме. Бақытты азап етпе, жылағанды мазақ етпе. Мұндай күннің алмасып тұратынын ұмытып кетпе. Міне бұл өтпелі өмір. Еңсесін тіктеп жүргенмен, ішінде толы мұңы бар. Жүзі жылы күлгенмен, жанарға жасы тығылар. Тағдырдан келген соққыға мықтылар ғана шыдайды. Төбемде тұрған бір Алла сүйген құлдарын сынайды. Адамға сенген мұрттай ұшады, Аллаға сенген құстай ұшады. Адамға сенгеннің екі көзі шығады, Аллаға сенгеннің екі бүйірі шығады. Құдай деген құр қалмайды. Біреулер Құдайдан бала тілейді, ол баланы не қылады? Өлсем орнымды бассын дейді, артымнан Құран оқысын дейді. Қартайған күнімде асырасын дейді. Осыдан басқасы бар ма? Өсек тасып, құмардан шығатындар болады. Өзі өтірікші, өзгенің шын сөзіне сенбейді. Бір адам санасқысы кеп тұрады, бір адам таласқысы кеп тұрады. Әр адамда білсеңіз қызғаныш бар, барлығында ол іштен жеп тұрады. Бір адам сізді жаман деп жүреді, бір адам сізді жақсы деп жүреді. Адамдардың бәрі де бұл өмірде бір-бірлерін билегісі кеп жүреді. Жаман болып туылмайды ешпенде, нашар болып кетер мүмкін өскенде. Бірақ бәрі мәлім болады, өмір өзі бетпердесін шешкенде. Санасызбен санаспа, ақымақпен таласпа, өзімшілмен теңеспе, өсекшілмен кеңеспе. Өйткені түбі тесік қазанға қанша су құйсаң да толмайды. Ақылы жоқ адамға қанша сөз айтсаң да қонбайды. Елемеген адамның қаға берме қақпасын. Жалбарынып жалынба, біліп тұрсаң ашпасын. Ол қақпаның артында надандықтың жүгі бар. Кекірейткен кеудені тәкаппарлық түгі бар. Керек еткен адамдар уақыт саған табады. Менсінбеген әрқашан намысыңнан қабады. Соза берме мойныңды қарағанға төбеден. Туар бір күн сағанда көрінетін өреден. Ақылды билік наразы халықтың себебімен күреседі. Ақылсыз билік наразы халықтың өзімен күреседі. Халықтан биік тау жоқ, халыққа қарсы шықса, биліктен артық жау жоқ. Билік халықтан ұлы емес, халық биліктің құлы емес. Менің бар арманым, билік халықпен, халық билікпен бірге болса екен. Сонда ғана алынбайтын қамал болмайды, жау жағадан алмайды, дұшпан аяқтан шалмайды. Кедей іше алмаған сүтті, байдың байланып тұрған иті ішкен заман. Бай баю үшін тырысады, кедей кедейіне болсады. Табыс ерте тұрған адамға келеді деп есептеледі. Жоқ, табыс жақсы көңіл күйде оянған адамға келеді. Арамдық адамның ажарын бұзады.
ант ұрған халықтың базарын бұзады. Ұялмайтын бетке талмайтын жақ береді. Біреу үшін мына әлемнің қуысың, ол сен үшін ашпайды да уысын. Жүргеніңді, күлгеніңді көре алмай, кейде сені шаршатады туысың. Киім кірі жуса кетеді, көңіл кірі айтса кетеді. Көңілдегі құпияны көзің айтып қояды. Көп сөйлеген күпілдеп сөзін айтып қояды. Аңдысқан мына дүниеде біреуге біреу табашы. Жігіттің бағы қайтады, ағайын жұртын алдаса. Досыңа өтірік айтпа, дұшпаныңа шыныңды айтпа. Алдау бар жерде ақиқат жоқ. Ақ сауыттың жағасы бар, жеңі жоқ. Шын жақсының ашуы бар, кегі жоқ. Жақсы көргенін мақтап жүрер, жаман көргенін даттап жүрер. Жақсының жауы көп, жаманның дауы көп. Жақсы көргенін, жаман бергенін айтады. Жақсыға айтсаң білер, жаманға айтсаң күлер. Екі тентек кездессе, төбелеспен тарқайды. Екі мылжың кездессе, ерегіспен тарқайды. Екі жақсы кездессе, елжіресіп тарқайды. Үйден ұзап шықпасаң, қатынға қадірің болмайды. Ауылдан ұзап шықпасаң, жақынға қадірің болмайды. Берекесі кеткен ауылдың айтқаны өсек болар, аңдығаны төсек болар. Берекесі кірген ауылдың айналдырғаны шаруа болар, еккені тары, жегені жарма болар. Уайымдама, бәрі жақсы болады. Әрбір пенде бұл өмірдің қонағы. Бұл өмірде кездескен әр қиындық адам үшін тек уақытша болады. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.